1916 жылғы көтеріліске байланысты біз әлі өзі толық бұл көтеріліс па революция не болды деген мәселеге әлі біз толық жауап тапқан жоқ. Шын мәнісінде мынау кез келген тарихи оқиғаны зерттеу үшін мынау факты соған қатысты материалдардың құжаттардың айналымы толық зерттелу керек. Әлі де болса менің пікірімше бұл оқиға бойынша тарихшылар өзінің көзқарасын айтатын сияқты. Ең бастысы оның бүгінгі таңда көрсетілетін мәселесі бұл кешегі патша үкіметінің қазақ халқына қарсы жасаған озбырлық саясаты, қазақты кемсітіп, оны тіпті әскер қатарын емес, оны жаңағы қара жұмысқа алып, сондай бір қорлаған саясат әрине бұл тарих бетінде алатын сөз жоқ. Ол оқиғаның әр жағында ол саясат неге жүрді, отарлық саясаттың нышаны тек содан ғана көрінді ме деген сұрақтардың туатын сөзсіз. Сондықтан да тарихшылардың, кейінгі ұрпақтың тарихшылардың, жаңа жас тарихшылардың алдында оны әлі кеңірек зерттеу міндеті болады деп ойлаймын. Енді айтатын болсақ дұрыс айтасыз, негізі сол кезде 16 жылы көтеріліске бұл қазақтың зиялы қауымының екі түрлі көзқарасы болған. Бірінші көзқарастағы болған жаңа өз айтқан алаштың зиялылары, яғни олар айтқан бұл неге патшаның бұл жарлығына қарсы шығатын болсақ қазақ қырылып қалады. Ана оққа зеңбірек қасып ештеңе істей алмаймыз. Сондықтан белгілі бір деңгейде күрестің наразылығымызды білдіре отырып, бірақ жаңағы осы неге ашық қарсы күреске бізге шамамыз келмейді деген айтқан. Оны алаштың зиялылары айтқан бәрін білеміз. Екінші, жаңағы патшаның осы жарғысына қарсы шыққан, ашық қарсы шыққан, қарулы көтерілісі шыққан жаңағы өзің айтып отқан Тоқаш Бокин, Амангелді Иманов сияқты тұлғалар. Сөз жоқ, екеуінде де мынікі сенікі дұрыс, сенікі бұрыс деп айтуға болмайды. Екі жақтан қарайтын болса, жаңағы халықтың сол бір келеңсіз саясатқа қарсы көзқарасын белгілі өзінің түсінік тұрғысынан қабылдау, соған қарсы күреске шақыру деп түсінген дұрыс. Ал енді мынау 16 жылғы көтерілістің оқиғасын зерттеген ғалымдар көп. Кешегі мынау алаш қозғалысын зерттеген кеңес ағадан бастап бүгінгі жас тарихшыларға дейін менің өзім бір шәкіртім бар, Өмірбай Бекмағанбетов деген. Кезінде сол 16 жылғы көтерілістің белді қайраткерлерінің бірі болған Кейкі батыр туралы зерттеуін жасады. Менің жетекшілігім ғылым кандидат деген атағын алды. Сонда мынау жазған жерінде сол бір патшаның сол жарғысынан бастап кейінгі одан кейінгі ұласқан кеңестің отыр саясатына қарсы көтерген кейіпкерлер үлкен тұлғалар көп болған. Соның бір Кейкі батыр мысалы үшін. Ал енді егерде 16 жылғы көтерілістің қазақтың барлық даласын тек қана Торғай мен жеті жерін ғана емес, сонымен қазақтың барлық даласын қамтығанын істейтін болсақ, есептейтін болсақ, онда сөз жоқ атқатылатын зерттелетін кейіпкерлердің көп екенін айту керек. Біз көбінде тарихты жаңа екі ғана аймақта аламыз: Торғай өңірі, Қостанай Торғай өңірі, содан кейін Жетісу өңіріндегі көтерілісті аламыз. Шын мәнісінде сол бір жарғыға қарсы наразылық білдірген бүкіл қазақ қоғамы болды. Сондықтан әлі де зерттелу керек деп ойлаймын.